Біз біріншіден ютубқа кіреміз да өзіміздің французский өлеңімізді, кажется, французский өлеңіміздің ссылкасын копировать етеміз. L'imam de vivre деп айталады. Одан кейін телеграм каналға кіреміз, телеграм ботымызды табамыз. Одан кейін ссылкасын қоямыз. Телеграм бот, LY бот бізге ссылканы жібереді, mp3 музыканы жібереді. Одан кейін біз поделицаны 2 рет басамыз да, ещены басамыз. Одан кейін астында копировать иншот деген бар. Окей? Видео, новый проект ашамыз. Және өзіміздің барлық кадрларымызды сол жаңа проектке қосамыз. Енді біріншіден біз істейтін зат ол watermarkты алып тастаймыз. Алып тастаған соң біздің бірінші кадрды жөндеуіміз керек. Ол үшін біз поворачивать, rotate дегенді бірнеше рет басқаннан кейін біздің кадр дұрыс қалпына келу керек. Енді біз любой кадрды қатты басақ, бізде осындай терезешілер шығады. Біз осы жерде кадрларымызды по порядку қойып тастай аламыз. Дұрыс ретмен қоя аламыз. Өйткені біз съемкада болдық, съемкада біз қалай түсіргенімізді білеміз. Және примерно картинаны по кадрам дұрыстап қойып алу керек біріншіден. Арғарай рабочий моменттерді іздеуге оңай болу үшін. Осы кадрды маған ұнамай тұр. Кажется, қолдамаймыз, жай тұра тұрсын уақытша. Осыны осы жерге қояйық. Және осы кадрды мен дәлдетем. Келе жоқ екен. Одан кейін барлық кадрды в принципе орнына қойдық. Енді аламыз да өзіміздің музыкамызды қосамыз. Ол үшін музыканы басамыз. Одан кейін тректі басамыз. Одан кейін импортированная музыка. Өзіміздің өлеңімізді таңдаймыз да, использовать басамыз. Және қатты басып, ең алдына тартып алып келеміз. Мен музыканы тыңдадым. Сол үшін мен білем примерно қайда екен біздің қолданатын жеріміз. Өйткені музыка 6 минут қой. Біздің видеомыз примерно 40 және 1 минут арасында болу керек. Енді сол жерді тауып алайық. Мен ұмытып кеттім барлық видеоның оригинал звугын өшіруге. Ол үшін кадрды басамыз да, музыканың 0-ға дейін апарамыз да, 2 галочканы басамыз сол жақта тұрған. Сол кезде барлық кадрларда дауысы кетеді. Так, примерно осы жақта музыкамыз басылады. Қатты басамыз да, ең алдына алып келеміз. Галочканы басамыз да, енді біздің істейтін жұмысымыз ол рабочий момент, рабочий кадрды іздеу біздің түсірген видеомыздан. Ол үшін біріншіден 50-ге қояйық, 50%-ке slow motion болу үшін, smooth болу үшін. Және барлығын подбит келтіреміз. То есть, сөздің строчканың бітуіне қарай, примерно, или пианиноның басылуына қарай. Еттің құлағанында осы жақтан аяқтайық. Енді етті ұрыватқан балғамен сол кадрды осы жерден бастаймыз да, рабочий кадр 50-ге дейін скоростын түсіреміз. Және подбит примерно осы жақта бітеді. Аламыз да, кесеміз да, ары қарай не бар екен көрейік. Мүмкін қызықта да бір кадр бар шығар. Бірақ жоқ екен. Осы кадр аламыз да, просто удалите саламыз ғой деймін. Басында рабочий кадрды қалдырып. Дәлдетейік.
Енді қараңыздар, жаңа видео отъезд болды ғой. Осы видео наезд болып тұр. Оны да біз цепочка сияқты отъезд қыла аламыз. Ол үшін біз бірінші рабочий момент, рабочий кадрды тауып алайық. Осы жерден бастап артын кесіп тастайық. Және отъезд болса, примерно осы жаққа дейін отъезд болсын. Енді басын алып тастаймыз. Болды, осыны аламыз да, скоростын төмендетейік 50-ге дейін. Және ең соңына барамыз да, реверс дегенді басамыз. Енді біздің кадрымыз екеуі де отъезд болып жатыр. Ары қарай басқа кадрлардың да рабочий моменттерін тауып аламыз. Осы кадрмен аяқтаймыз видеомызды, осындай логотиппен. Енді музыканы басамыз да, келе жоқ частьтің музыканы алып тастаймыз. Болды. Осы бірінші кадрмен ортасына қарай алып тастау керек болады, өйткені біз ең басында логотипті қолдану керекпіз. Осы кадр ұнап тұр, оны қазір музыканы бірінші орнына алып келейік. Оны енді аламыз да. Осы кадрлар қазір екі жаққа қарап тұр. Көкөністермен осы тақтайшалар. Оны бір жаққа қаратайық. Осы кадрды қаратамыз ба, ар жаққа или? Жоқ, тақтайшаларды таңдаймыз да, реверс дегенді басамыз. Болды, енді ол артпен жүреді да, барлығы бір жаққа қарайды. C'est pas forcément la misère, c'est pas Valmy, c'est pas Verdun. Мына жақта бүктің басын дайындалып жатқан және дайын тамақтың арасына қояйық. Бір перебивка болу керек та, екі процесстің арасында. Тағы да бір перебивка қоямыз да, ең соңғы кадрға көшеміз. Енді музыканы басамыз да, кішкене қысқартып жіберейік. Болды. Және фейдаутты қосамыз, чтобы соңы затухание болу үшін, музыканың соңы ақын біту үшін. Енді стикерді басамыз, галереямызға кіреміз да, өзіміздің логотипімізді алып келеміз. Кішкене кішірейтіп, қарасақ, не то болып тұр, сол үшін қалай істесек болады. Видеоның басын ұзартайық деп ойлаймын. Видеоның басын ұзартайық. Как раз ет бір орында тұрады. Сол ет бір орында тұрған кезде логотипті тұрсын. Сонымен бірге ет құлаған кезде затуханияны қойып, ол үшін осы жаққа басамыз, одан кейін аут басамыз, одан кейін затуханиямыз пайда болу керек, бірақ пайда болмады. Қайтадан стикерге басамыз, фотомызды таңдаймыз, эдитті басамыз, аутты басамыз. Аутты басамыз не үшін? Чтобы затухания тек соңында ғана тұру үшін. Болды. Енді әйбат болды. C'est pas forcément la misère, c'est pas Valmy, c'est pas Verdun, mais c'est les larmes aux paupières.
рендерімізді істейміз, сохранить етеміз. Енді бояу үшін VS-Code'a кіреміз. VS-Code'ның видео частына кіреміз да, одан кейін фильтрімізді таңдаймыз. VS-Code'ның ішінде видеоларды бояу үшін сізге годовой подписканы алу керек болады. Қатты қымбат тұрмайды. Бірақ сізге барлық фильтрлар видео бояу үшін доступта болады. L9 қолданайық, бірақ 12-ге емес, интенсивностін 7-ге дейін түсірейік примерно. Болды, next басамыз да, сохранить етеміз фотопленкаға. On peut le mettre en bandoulière ou comme un bijou à la main, comme une fleur en boutonnière ou juste à la pointe du sein. C'est pas forcément la misère, c'est pas Valmy, c'est pas Verdun, mais c'est les larmes aux paupières, au jour qui meurt, au jour